Қалың жауған қар мен ауа райының құбылуы коммуналдық мекеме қызметкерлерін біраз әбігерге салды. Күннің біресе жылыны, біресе күрт суынан қаланың іші көктайғаққа айналды. Бұл жағдай көбінесе тротуарлар мен аялдамаларда қолайсыздық туғызып, тұрғындардың жүріп тұруларына кедергі келтірді. Осыған орай коммуналдық мекеме қызметкерлері күнделікті көшеге шығып, жолға құм себуде. Бұл бағытта 2,5 мың тонна инертті материал әзірленген екен. Қалалық әкімдік өкілдері мұндай көлемдегі қоспа белгіленген уақыт подсыпкой песко-соляной смеси у нас занимается. Көшелерге тұздық құмды қоспа себуге екі мердігер серіктестік жауапты. Яғни Коммунхоз Петропавловск пен Авион Север кәсіпорындары. Қазір қалада инертті материал шашатын 3 бірлік техника жұмыс істеп жүр. Сондай-ақ біз қосымша жаяу жүргіншілер жолына, аялдамаларға және көше қиылыстарына реагент себуге келісім шарт жасастық.